Депутаттар қалалардың экологиялық жағдайына алаңдап отыр. Сенатор Әбдәлі Нұралиев бүгінде қоршаған ортаға келтіріліп жатқан зардаптар қала тұрғындарының өмір сапасы мен тұрмыс жағдайына қолайсыздық тудырып отыр дейді. Экологтардың айтуынша қала атмосферасының зиянды заттарымен ластануының жоғары деңгейі денсаулыққа және өлім-жітім динамикасына теріс әсер етуде. Жыл сайын құрбан болатындар саны орташа есеппен 2% артады екен. Ал 3 жыл ішінде қатерлі ісікке шалдыққан науқастар саны 14%-ға өскен. Қазақстан Париж келісіміне орай 2030 жылға парниктік газдарды 15%-ға қысқартуды міндетіне алған. Есепті кезеңде нысаналы индикаторлардың орындалмауына байланысты экология мәселелерінің жол карталары пысықталып, нақтылануы керек және іс-шаралардың нәтижелі жүзеге асырылуы тиіс деп санаймыз. Ал депутат Мұрат Бақтиярұлы ауыл шаруашылығы саласында арнайы банк ашу керек деген ұсыныс айтты. Сенатор осы кезге дейін парламент қабырғасында бірнеше рет көтеріліп, бірақ шешімін таппай жатқан арнайы мамандандырылған ауыл шаруашылығы банкін ашу мәселесін қарауды сұрады. Себебі бұл шешімді бүкіл шаруалар күтіп отыр дейді. Біздің ауыл шаруашылық өндірушілері Евразиялық экономикалық одақтағы Ресей, Беларусь елдерінің ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерімен бәсеке түсе алмай отыр. Өйткені бұл елдердің шаруаларының жері мен мүлкін кепілдікке алып, ұзақ мерзімге арзан несие беретін бөлімшелері барлық аудандарына орналасқан агробанктері жұмыс жасайды.